сізге тип қазір сізде бірдеңе тұр ғой. Айнұр ханым, менің бойымда кекшілдік бар, сол кекшілдіктен қалай құтылуға, кімнен қалай кек ала алмай жүрсіз? Әркімге ренжі беремін, туыстарымыз, таныстарым бәрін шақырып, бізді семьямызды шақырмайды деп дейді. Реніш, слишком много обиды к родителям, скорее всего. 15. Күйеуімнен білдіртпей ақша тығып аламын, зиянсыз деп ойлаймын. Аллаһтың көріп тұрғанын ұмытпау керек қыздар. 65 мың төлесек ертең сыйлық ала аламыз ба? Сыйлық жоқ, 65 мың теңгелік. Ешқандай сыйлық жоқ, 65 мың теңге төлеп жүзіңізді алып кете аласыз. Келініме көп жақсылық жасадым, дым сыйламайды. Неге екен? Сіз жақсылық жасаған жоқсыз, бизнес жасап жүрсіз. Мен оған жақсылық жасаймын, ол мені сыйлау керек. Анаған мен бәрін бес істеймін, ол маған бүйту керек, қайтару керек. Не ожидайте, не ожидайте. Вертикально будем жить, қыздар. Папамды негізінде жақсы көремін, бірақ мамамды ұрғандары көз алдыма никак жақсы көрмейді, сразу айтайын. Өтірік. Ұрғандары көз алдыма келе береді, жыным келеді. Папаңызды жақсы көреді, қазіргі взрослый бейнеңіз жақсы көреді. Балалық кездегі бейнеңіз түкті де жақсы көрмейді. И поэтому вас раздражает муж. А там тут муж ни при чем. Корень там. Машина қағып кете ма деген қорқыныштан қалай құтылу? Машина қағып кете ма деген кісі маған запрос жіберсін, мен қазір шығарып тастап беремін оны. Айнұр ханым, шынымен мышлениені өзгертсек бәрі өзгереді екен. Мен сіздің сабақтарыңыздан кейін көп өзгеріс болды, өзім өзгердім қатты дейді. Менде мынандай нәрсе болған, мен бір жек көретін адам болатын, жек, вот реально жек көремін да. Жалмаң жалмаң етіп, сумаң сумаң, анау сөйлесе жыным кетіп, ызбандаса алғым келмейді. Сосын ана бір қонаққа бір сол баратын болса бармаймын, мә нервыма тиеді ғой, нервыма тиеді. Сумаңдап сондай бір жалмақай адамдар болады ғой, жыныма келді. Сосын осы өзімен көп жұмыс жасап жүрген ол адамды вообще ұмытып кеткен. Кейіннен осы бір сөйлескен кезде қарасам, мә жаным адал, сондай тым жақсы сондай адам екен да. Мен өзім өте жас болып өстім, өте ұялшақ болып өстім, өзім пікірімді айта алмайтындай болып өстім да. Оказывается, меня она раздражает, потому что свободно өзін ұстайды да, сол мен жыныма тиеді екен. Қалай ол сумаң сумаң етіп ұялмай ма бүйтпей ма деп қоямын, а шындығында менде жоқ еркіндік, менде жоқ сенімділік онда бар деп оған сол үшін жыным келеді. Яғни меня раздражает не она, а я. Мен өзімді өзім, өзімнің былжырақ күйіме жыным келеді. Ананы көрген сайын өзіме жыным келеді екен. А мне кажется, мен оған жыным келетін сияқты да. И вот өзіммен жасадым жұмыс, жасадым терапия, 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 травма, терапия, травма, терапия. Жасап-жасап біткен кезде не болды? Жап жақсы жаным, вообще жақсы болып кеттім. Ашық сондай аңқылдап, бұрын сумыңдаған сорлы деп ойлайтынмын, қазір ашық ақ көңіл қандай. Ем өзімен ұялам кезінде жек көргеніме. Апайым екеуміз курс алдық. Апайыңыз екеуіңіз оқымайсыздар иншалла. Ең бірінші апайың екеуіңіздің осы курстан алған результаттарыңызға күйеулеріңіз және ата аналарыңыз қатты қуанатын болады иншалла. Мен де сондай ашық достарымызға жыным келді. Мен де сондай болған ғой, жыным келетін, сумаңдамай кетші деп айтқым келетін. Жақында жолдасым қайтыс болды, енемнің қасына көшеміз Стамбулға, бірақ керемет қорқамын. Неден қорқасыз? Неден қорқасыз? Бала кездегі әкеге деген ренішті қалай ұмытуға болады? Непринятие. Көп жұмыс жасау керек қыздар. Бұл енді көп жұмыс жасау керек. Мен өзім сразу көмектесе алатын нәрсемді айтамын. Биіктен қорқамын, өлімнен қорқамын, машина қағып кетеді ма деп қорқамын дегенде мен 15-ақ минут терапиямен кетіріп беремін, сразу айтамын. Ақшаға байланысты блокты, самооценкаға байланысты блокты 15-20 жарты сағат жұмыс жасап шығарып бере аламын. И сондай шығарып беремін, ол қорқыныш қайтып келмейтін деп жұмыс жасап бере аламын да. Бірақ ата анамен сразу бір неден жұмыс жасаймын деп айта алмаймын, өтірік айтпай ақ қояйын. Ата анамен қарым қатынасқа это долгое, кішкене кропотливый жұмыс жасау керек болады қыздар. Как я айтып тұрмын, балаларымды тартып ала ма деп қорқамын. Вот в чем дело. Айнұр асқарқызы, ой жоқ, Айнұр асқарқызын жек көру мүмкін емес қой. Балаларым үшін қорқыныш бар дейді, балаларымды тартып ала ма деп қорқамын дейді. Бұл да из детства. Мен осы жерде шығарып бұл қорқыныштымды жұмыс жасап беруші едім, біз дайын емес сияқтысыз бірақ оған. Жігітім 31-де басқа біреуі бар деп ойлап қорқамын. Басқа біреуі бар деп емес, мені жақсы көрмейді, басқалар менен лучше деп қорқасыз ғой. Өзіңізді өзіңіз не любите, өзіңізді өзіңіз абсолютно не цените, вообще құныңыз жоқ, өзіңізді бағалауыңыз нөл. Поэтому өзің бағаламай тұрған кезде жігітсізді бағалай ма? Конечно, бағаламайды. Менің күйеуім өліп қалады ма деп қорқамын, не үшін олай екенін түсіндім, енді қалай одан арыламын. Сабаққа қатысасыз ғой, перепрограммирование жасауды үйретемін деп айттым ғой. Үйретеміз.
самооценкін көтеру үшін әдемі болып жүру керек па дейді. Самооценка әдемілікпен көтерілмейді. Менде болды 90-60-90 модель қыздар келді да. Жасым 30-ға келді, 32-ге келді, жігітіміз алмайды. Ана жігіт келеді, кетіп қалады. Жігіттер ақша сұрайды, пайдаланғысы келіп тұрады. Әп, әдемі түріне қарай бергім келетін сұлулар. Самооценка 0. Ну, были такие. Сонда мен түсінгенім, а бір қыз келді мысалы үшін, салмағыңа жетсем 77 кг ақтау керек деп қойды. А күйеу оның артында бүйтіп жүгіріп жүр да. Вот в чем проблема. Мына стақанның сырты емес, іші маңызды ғой, іші маңызды. Сіз мысалы үшін мына бір стақанның ішінде түсініксіз бірдеңе тұр. Мына стақанның ішінде мөлдір су тұр. Сіз ішінде не бар екенін білген нәрсеге жақындайсыз ғой. Мың жерден стақан керемет болса да, ішінде түсініксіз нәрсені сіз жоламайсыз ғой. Уже қалай бұлай деп ойлайсыз да, примерно. Менің жасым 15-те барлығы мен үлкен көрінесің дейді. Не істеймін? Иә, жарайды, үлкен көрінемін де. Үлкен адамдар сияқты ақылдысың, значит, білімдісің. Альхамдулилла. Ақындық мотиватор келді, оны көп адам түсінбейді. Ақындар не істейді халыққа? Шабыт береді. Мотивация деген сөзіміз не? Мотив. Шабыт қой. Мотивирует. Маған шабыт беруші. Вот, пожалуйста, оны түсінбейді да көп адам. Қараңғыда жалғыз қалғаннан қорқамын. Давайте поработаем. Қолымда ақша тұрмайды, қалай келеді, сол күні жоқ болады, не істесем болады. Ақшадан қорқасыз, скорее всего. Ақшада қауіп бар. Қауіп болған кезде біз құтылғымыз келіп тұрады. Мүмкін. Бұл бірінші версия. Екінші версия. Детский позиция. Балалық кезіңізде ішкіңіз келген нәрсені, жегіңіз келген нәрсені әпермеген. Жоқ, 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 жоқ дей берген. И наконец сізге қолыңызға қатты травма болған. Бір қатты бірдеңе жегіңіз келді. Қатты бірдеңені алғыңыз келді. И сізге алып берген жоқ та. И қолыңыз ақша түссе сол состояние. Түсіп кетесің, не істейсіз, тез соны ала бересіз. Бейберекет. Ол қай позиция, қай версия екенін мен білмейміз, иә. Балам ауырып қалама деп қорқамын дейді. Қызымның қарым-қатынасын дұрыс болмай жүр қызыммен. Не істесем болады? Қызыңызды марафонға қатыстырсаңыз жақсы болушы еді, өкінішке орай енді. Айнұр ханым жолдасым маған суық. Сіз өзіңіз өзіңізге суықсыз. Өзіңіз өзіңізге махаббат бере алмайсыз. Өзіңіз өзіңізді қолдай алмайсыз. Поддержка бере алмайсыз. Айнұр ханым, менде клаустрофобия, қалай құтылуға? Спокойно құтылуға болады? Видите, маған запрос жіберсеңіздер. Қызымды жоғалттым 27 жасында, суицидтен қатты қорқамын. Гүлшінат ханым, қызыңыз неден қайтты? Айнұр ханым, скажите, как перестать ругать детей дейді. Іштегі агрессиядан құтылу керек. Агрессия слишком много ішіңізде. Эмоция слишком много. Сонымен жұмыс жасау керек. Айнұр ханым, сіз ақын болып жүргенде де сүйіп тыңдайтын, қазір де сізді сүйіп тыңдаймын, рахмет. Күйеуім 200-ді қалай өзгертсем болады? Сыртта басқа, үйде басқа дейді. Аймашқа ханым, сізге былай сұрақ қояйыншы. Осы 200-ділік сізде бар ма? Сіз өзіңізді қонақтар келгенде қалай ұстайсыз? Қонақтар жоқта қалай ұстайсыз? Басқа адамдардың алдында қалай ұстайсыз? Сол туралы айтып көріңізші маған.